ұлттық қолданбалы өнер түрлерін жаңғыртып, түрлендіріп жүрген азаматшалар бар. Олар әлеуметтік желілерде білгенін басқаға үйретіп қана қоймай, түрлі деңгейде шеберлік сабақтарында жүргізіп жүр. Соның бірі астаналық Ырза Тұрсынзада. Оның айтуынша, әрбір әйел үйде отырып-ақ табыс тауып, балаларының несібесін арттыра алады. Бұл керемет кәсіп. Ал көп балалы аналар жаңағы осыны жасап, енді бұйыртса қазір Мұрат Айтенов мырза бізге, мен сұрадым бір ақсыз алаң беріңізші осы кісілерге. Бұл кісілердің үйдер саған дүниесін сату екінші сұрақ. Сол бүкіл өңірлер сондай ақсыз алаңдар жасап келе жатырмыз. Бұйыртса енді куә боласыздар деп ойлаймын, 6-сы күні бұйыртса. Сонда енді бұл қыздар үйде тігеді, ана ақсыз алаңға кеп өткізеді, малын табады, шабыты оянады, әйелдік қасиеті оянады. Семинарға шебердің YouTube каналындағы дәрістерін көріп шабыттанған 300-ден аса әйел жиналыпты. Бәрі көрпе-көрпеше тігудің қыр-сырын үйренуге ынталы. Соның бірі Мархабат апа. 40 жыл медбике болып жұмыс істеген ол, зейнетке шыққан соң үйде қол қусырып отырмай, қолөнерді меңгеремін деп шешіпті. Әзірге бұйымдарды тек туған-туыстарына ғана сыйлық ретінде тігеді екен. Ол семинарға өзінің үлкен қызымен бірге келіпті. Қалай пенсияға шықтым? Солай енді үйде құр отырғанша дедім де, 40 жыл енді медсестра болып жұмыс істедім, үйде құр қарап отырмайын деп, қыздарыма тік берейін деп, осы Ырза Тұрсынзаданың YouTube-на кіріп, каналына кіріп, создан бастап үйрене бердім. Бір жылдың ішінде мысалға 20 көрпеше, 2 көрпе, 10 жастық, майда шүйде көрпешелер жасадым да. Енді ондай сатуға деп ойлаған жоқ мен. Айта кетейік, семинар сабақ тегін өтіп жатыр. Соңында ең әдемі бұйым дайындаған жеңімпаздарға сыйлықтар, ал қатысушылардың бәріне сертификат табысталмақ. Ботагөз Әбжәлел, Антон Семенов, Нұрланбек Саидов, Нарньюс.